Сырым ауданына шетелдерден медициналық жабдықтар жеткізілді. Елдегі қоғам белсенділерінің бастамасымен оттегі концентраторлары сатып алынды. Сонымен қатар Жымпиты жұртшылығы Қытайдың Қазақстанға жолдаған гуманитарлық көмегінің шарапатын көрді. Аурухана аспанасты елінен әкелінген медициналық бұйымдармен қамтамасыз етілді. Айтыскер ақын Айнұр Тұрсынбаеваның Айдың Нұры қоғамдық қорының тарапынан Сырым ауданына бір дана оттегі концентраторы жіберілді. Ал жас продюсер өңір президенті Алпамыс Шаримовтың әлеуметтік желіде ұйымдастырған акциясы аясында қомақты қаражат жиналып, тағы бір жабдық сатып алынды. Түркиядан әкелінген құрылғылар аудандық орталық ауруханаға табысталды. Қазіргі таңда 197 адам ауырып, соның 134-ті емделіп шығып, қазіргі таңда Орал қаласында жатқандары өзімізде, осы қазіргі таңда 18 адам өзімізде жатыр. Соның ішінде 20 бала ауырды біздің ауданымызда. 20 баланың қазір 4-теуі, 3-теуі Оралда жатыр, 1-теуі үйде жатыр. Сол емделіп, барлығы да жақсы емделіп шығып жатыр. Біздер енді осымен бірнеше рет аппараттарда осындай құрал жабдықтардың барлығында беріп жатыр біздерге. Осы елдің азаматтары, осы ауру шыққалы біздерде осындай құрал жабдықтар көп болған жоқ. Осы құрал жабдықтардың арқасында біздер көмектерімізді түгелдей көрсетіп жатырмыз. Қытай індетпен күрес мақсатында Қазақстанға гуманитарлық көмек жібергені белгілі. Аспанасты елінен жеткізілген жабдықтардың бірқатары Сырым ауданына жолданған. Атап айтқанда аурухана медициналық бетперде, қорғаныш костюмдері мен көзілдіріктер, пульсоксиметр және тепловизорлармен қамтылды. Бұйымдарды медициналық мекемеге жергілікті волонтерлер жеткізіп берді. Аурухананың қосымша жабдықтармен қамтылуы індетпен күрес шараларына зор қолдау болды. Қытай Халық Республикасынан келген гуманитарлық көмек бір қорап бетперде, бір қорап қолғап, бір қорап очки, және де термометр, пульсоксиметр сынды аппараттар келді. Сырым ауданы ауруханасы директорына бүгін табыстадық. Сонымен қатар жасыл ел еңбек жасағының сарбаздары аурухананы ауыз сумен қамтуға зор қолдау көрсетті. Игі бастамаларды өзге де азаматтар жалғастыратынына сенім мол. Барлық акция ұлт денсаулығы үшін. Еркебұлан Смадияров, Дәурен Қажахметов, Алтынбек Қабделов, Ажай арнасы.